Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда жекжаттар, дос жарандар, әріптестер мен көршілер. Сіздерді асқар тау әкеміз Наум мен аяулы анамыз Венераның 50 жас мерейтойы және ұлымыз Аңсардың 1 жас тұсаукесер тойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 23 желтоқсан 2024 жылы сағат 18:00-де. Мекен жайымыз Тараз қаласы, Ташкентская көшесі 121, Тұран холл мейрамханасы. Той иелері Өмірбековтер отбасы. Қуанышымызға ортақ болыңыздар. Қазағым ай, жыр терген.